Қайырлы таң, құрметті телекөрермен, эфирде таңғы ас. Біз бүгін оңтүстік шығыс Азиядан біздің елге келген өте мықты аспазға қонаққа келдік. Қайырлы таң, қал жағдайыңыз қалай? Қайырлы таң, рахмет, өте жақсы. Бүгін қандай ас дайындаймыз? Бүгін біз күріш қағазына оралған вьетнамдық орам әзірлейміз. Ал ол үшін бізге не керек? Айтып өтіңіз. Бұл тағамды дайындау үшін бізге сиыр еті, су, күріш қағазы, қызанақ, тәтті бұрыш, жуа, қияр, сәбіз, жалбыз, күнде, салат жапырақтары және кез келген тұздық керек. Маған күріш қағазы қызық болып тұр. Қазақстанда қаншалықты қол жетімді? Бұл азиялық құрғақ өнім. Оны супермаркеттерден табуға болады. Немесе азиялық арнайы дүкендерден сатып ала аласыз. Ендеше бастайық. Жақсы. Ең алдымен бізге етті 3-4 минут қуырып алу керек. Бізде әлі 2 минут бар. Өзіңізді әңгімеге тарта отырсам. Осыған дейін берген сұхбатыңызда менің өз тағам дайындау стилім бар. Ол Азия мен Европа асханасының қосындысы деген екенсіз. Дұрыс айтасыз. Мен дайындайтын асым әзірі сәл басқаша. Себебі өзім Индонезияда туып өскенмін. Онда халық ашшыны жақсы көреді. Бірақ көп жыл Европа елдеріне аспаз болдым. Ол жақта керісінше. Сондықтан болу керек, менің мәзірлерім екі континентке де қолайлы. Мөлдір, біз етті қуырып алдық. Тез етіп өшірейік. Енді көкөністерді турауға кірісейік. Тамаша, мен сізге көмектесейін. Қиярдан бастайық. Ортасын алып тастап, жұқа әрі ұзынша етіп тураймыз. Өте абай болыңыз. Дәл осылай көкөністердің барлығын сабан тәрізді турап шығамыз. Олар сәбіз, тәтті бұрыш және қызанақ. Ендеше турап тұрып, өзіңізді көрерменге жақынырақ таныстыра түссем. Қазақстанға қалай келдіңіз? Менің Қазақстанда тұрып жатқаныма ақпан айында 8 жыл болады. Осыған дейін мен таяу шығыста, яғни Оманда бас аспаздың көмекшісі болдым. Кейін ол кісі Қазақстанға ауысып кетті де көп ұзамай мені де жұмысқа шақырды. Бірақ мұнда ауа райы басқаша екенін ескертті. Алдымен Алматыға келдім. Көктем мезгілі болатын. Соның өзінде мен үшін өте салқын көрінді. Ал бас қалаға ауысқанда қатты тоңдым. Еліме оралғым келді. Бірақ Қазақстанның табиғатына, адамдарына өте разы болдым. Оның үстіне өмірлік жарымды жолықтырдым. Қазір бәрі жақсы. Керісінше ыстық жақта көп бола алмаймын. Шаңырақ көтердім деп қалдыңыз. Отбасыңыз туралы да айта отырсаңыз. Менің жарым қазақ қызы. Есімі Арнагүл. Қазір қызымыз бар. Мінекей, турап болдық. Енді осының барлығын күріш қағазына ораймыз. Ол үшін қағазды жақсылап сулаймыз. Жұмсарғанда үстіне керекті заттардың барлығын саламыз. Мен мына қағазды жыртып алдым. Ештең етпейді. Тағы біреуін алып қабаттай салсаңыз болады. Тек аз салмасаңыз, орамыңыз тым үлкен болып кетеді. Дайын. Енді ұтысқа банан жапырақтарын төсейміз. Үстіне орамды кесіп қоямыз. Жанына кез келген тұздықты қойсаңыз болады. Соя тұздығы, чили. Мынау ұлудан жасалған соус екен, оны да құйсаңыз болады. Ал ол балық тұздығы. Лаймды ұмытып барамыз. Оны төртке бөліп қоясыз. Мінекей, біздің тағамымыз дайын. Жер алдында осылай лаймды тамызып шықсаңыз, одан да дәмдірек болады дейді.
Ал? Исқандай тамаша. Көп рахмет сізге, Хэри мырза, өте дәмді. Бүгінгі біздің дайындаған асымыз вьетнамдық ет қосылған тағам деп аталады екен. Сендерше үйде жасап көріңіздер. Ал біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Bye bye. Bye bye.